сәлем, достар, қараңдаршы, көз мезгілі қандай керемет, түрлі түсті жапырақтар төгіліп жатыр. Бізге еңбек пәнінің мұғалімі қызықты тапсырма берді. Өз қолымызбен табиғат бейнесін жасап келуіміз керек. Мен жапырақтардың қалықтап түскенін көрсеткім келеді, бірақ қалайша? Ұзақ ойланып, құтыдағы жапырақ жасайтын болып шештім. Қазір сендерге көрсетемін. Мына құтыны да сол үшін әкелдім. Қазір сәндеп әп-әдемі қылып өзгертеміз. Ол үшін бізге шыныдыз, бұтақ, су, ыстық желім, глицерин деп аталатын ақшыл сұйық зат, жылтырақ безендіргіштер, таяқша керек. Ал бастайық. Құтының қақпағын ашамыз. Қақпаққа бұтақты ыстық желмен жабыстырамыз. Енді құтыға таза су құямыз. Лайқаңдар толып кетпесін. Оған глицеринді қосып, таяқшамен араластырамыз. Құтыға жылтырақ безендіргіштерді саламыз. Енді бұтақ жапсырылған қақпақты жабамыз. Құтыны төңкереміз. Міне, күзгі жапырақтар көрінісі дайын. Ерекше әдемі болды ғой, ә? Сиқырлы бұйымға ұқсайды, бәрі таңғалатын шығар. Достар, мен кеттім, үйдегілерге көрсетейін. Сау болыңдар! Сәлем, достар! Шалем, шалем. Қалың қалай, Жұмабек? Жақсы, өсқан қалай ағарыш. Жақсы, не істеп отырсың? Қара, менде қандай ғажайып шам бар. Айнала бірде жапсарық болып кетеді. Қане көрсетші? Бұл ештеңе емес. Мен кәдімгі ұшатын тірі шамды білем. Шам деген жай қана зат емес па? Ол қалай ұшады? Ұшады, Жұмабек, мен оны ғаламтордан көргем. Оның аты жарқырауық қоңыз. Түнде ұшқанда шам сияқты жарқырайды. Олар үлкен топ болып бірігіп жарқырағанда керемет көрініс. О дейсің. Шіркін, мен де жарқырауық қоңыз көрім кетті ғой. Неге олар жарқырайды? Олар бір-біріне мен мұндамын деп хабар береді. Маған бір ой келді. Жарқырауық қоңызды қазір жассақ, қалай қарайсың? Ол үшін сенің мына шамыңды пайдаланамыз. қалай шонда? Қазір көресің. Сен маған көмектесіп тұрсаң болғаны. Жарайды. Ол үшін бізге шам, пластиктен жасалған жұмыртқа ойыншық, күміс түсті қатты қағаз, ыстық желім, 8 бөлікке бөлінген үлпілдек сым, кішкентай көздер, маркер, біз, қайшы керек. Дайынсың ба? Біз бастаймыз! Пластик жұмыртқаның екі жағынан 3 тесік жасаймыз. Жоғарғы жағынан да 2 тесік жасаймыз. Енді осы тесіктерге сымдарды өткіземіз. Оларды қоңыздың аяқтарына ұқсатып майыстырамыз. Енді қоңыздың мұртшасын жасаймыз. Ол үшін үстіңгі 2 тесіктен мына сымдарды өткіземіз. Көздерін жабыстырып, маркермен аузын саламыз. Мен шалайыншы. Сала ғой. Енді күміс түсті қағаздан қоңыздың қанатшаларын жасап, оны қоңыздың денесіне жабыстырамыз. Енді ең қызықты сәт. Жұмыртқаны ашып, сенің шамыңды ішіне саламыз. Тоқта, тоқта, алдымен мен шамды жағып алайық. Міне, қоңыз дайын. Қандай керемет, әсіресе қараңғыда әдем көрінеді. Ала ғой, мен саған сыйладым. Шымба, рахмет. Сабақ оқитын үстеліне қойып қой. Жарайды. Ал енді достарымызбен қоштасайық. Сау болыңдар!